GTA San Andreas, SAMP, Minecraft, Counter Strike деген сияқты ойындардан күлкілі летсплейлер көргіңіз келсе, онда Supreme арнасына тіркелеміз. Сілтемесі төменде. И сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Майк Миллер, және де Амир. Бүгін біздер GTA 5 ойнайтын боламыз. Амир, амандасып жібер. Қаяқтан қойсың? Уй, да ну! Ема, үстіңе аттап кетті. Құлап қалдым сен. Бір басым тиді анаған, ей. Еба, мешар, еба. Мынандай жаттардан секіру керек мен, қара. Мынандай тіке жасыл бар ғой. Мындайлардан. Ой, мә. Ой, ана өтіп кеткеннен тормозды басып аттым, ана өткеннен бері бар ғой. Сонда да бір кіріп кетіп тұрмын ғой. Затқа барып па? Ой, да ну! Не болып кетті осыны? Құттай жерлердің бәріне құлап. Е, мен бір өтіп кеттім құттай тештен кәдімгідей. Ай. Мә. Мотоциклім түсті ғой міне. Е, әрі е, әрі қарай істеуге болады мынаны. Тұр, до конца мінуге болады мынадан әрі қарай. Алдын көтеріп жүрсең болмайсыз ба? Мә, Минара. Секіріп қойдым ғой. Е, до конца істеуге болады манағыдай, ана күшпен келесің де алдын көтеріп қуасың ғой. Е, мама, тиетін сияқты. Е, қаяққа кетіп қалдың? Соғылдың ба не басыңды? Қатты түсіп кеттің бе совсем? Қазір дедір, мына мінемін мен қалай болса да. О, о, міндім. Ой, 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 түсіп кетті қайтадан. Алдын көтеріп тұрсаң болады екен, ұшып кетесің кәдімгідей. Ой, да ну! Ой, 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 үстіне бір негр жүр ғой. Үстін қарап жүрген соған аяққа барып. Москва ломает. Мотоциклсіз ұшып кеттім. Мотоциклім қалып қойды ана жақта. Алып кетші. Ой, мэ! Мен ара өлемін мен. Мә! Көрдің бе жарға чупақ еткізгенін, Міне, достар, қазір бізде бесконтактный гонка ғой. В общем, ең қызық гонкалардың бірі ойын деп тұр. Давай, Әміржан. Е, бірінші заттан да? Первый вид. Е, любойша, давай. Любойша, любойша, кәдімгі. О, о, жоқ, жоқ, любойша емес, мен мынаны да ойнаған келмей, давай кетті сонда да. А. Ой, ой, ой. Ең бірінші орынға шығып кеткен сияқты. Кеттік, давай. О, кеттік, давай, давай. Мықты емес, күш жетпейтін сияқты. О, біразға жетіп қалдым. Тұр, шығам, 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 шығам. Аяқ тайып кетпе, тайып кетпе, тайып кетпе. Эй, өзің ғой. Тұр, құттай қалды, құттай қалды, давай, до конца. До конца, до конца. Е, ана ұзақ қой, ей. Киіп ана мен қашып өтемін мен. Е, мынау қашан құтырды дейді. Мен уже аспанға 40 метрге көтеріліп кеттім. А, у, алдым, алдым, ес, алдым. Алдым. О, еще машина қатты дым болған жоқ. Төңкеріліп қалған болмаса. Папа, хот-дог бар ма? Мына жерде бургер зат тұр. Е, от первого лица сол ең құлағым рөлден қалып кетті ішіне. Болды, бітті. Короче, шаруаң бітті. Давай. Жам өтіп кетті прикинь. Ая, тұр. Отя! Мә? Баспен кіріп кетті ғой, прикинь. Одан сайын не істеп жатыр? Каблукпен теуіп жүр ғой. Жақындашы мынаны. Білмеймін, сол жоқ. Е, қолым тартты, е. Прикинь, қолыңа кіріп тұр. Қайсы? Мә, ұшуды ұмытып кетіппін ғой, кетіп баттым. Көзің очки тұр. Е, әлі шыққан жоқ қой, не? Кетіп жатқан соң. Иә. Кетіп жатқан соң әлі шыққан жоқ қой, не деп қой. Соғыспа, соғыспа. Енді қаян бас жетерсің? Дымға да жете алмаймын. 2000 сағатта барамыз қалаға. Артына отыр, құрыш. Артына отырыла ма екен, қара. Жүр, тез бар қалаға. Ұш. Давай, черный, красный молния, давай, ұш аспанға. Иә. Үйге жетерсің анда да бір соғыс алған соң. На месте, короче, аман қалған жоқ қой, мен айтамын. Екеуміз бірге секіріп кеттік қой. Екеуі селфи жасайық на месте. Түсірдім. Жақсы болып шықты, иә, жақсы болып шықты. О, ой, прикинь. Мотоциклмен бірге жүріп кеттік. Айтпақшы, ана трюк тұрмайды ше, великпен, ей. Бір трюк бар, тез жүр. Мей. Ақыры шығып кетті. Ой, мынау кім? Кет, кет, дровик атпасын. Бә, алдыңғы жерді ұмытып кеттім ғой. Қарындас. Көтенін деп дейін. Ой, ой, ой. Неғып тұр, тұр, а, баратын. Ой, ой. Мә. Ой. Прикинь, селфи жасаймын деп қорқып қалдым ғой. Ой, да ну. Е, давай, болды, нормально, кеттік. Түріңнен қорқынышты екен сенің. Ой, ой, прикинь. Е, короче, достар, сау болыңыздар, сіздермен бірге болған мен, Майк Миллер, және де Амир. В общем, тағы да летсплейлер күтіңіздер. Давайте.